тақырыпқа көшкім келіп отыр келесі тақырып жаңағы мәдениет туралы негізі мәдениет дегеніміз не ә, мәдениет жаңағы қоғамда бізде бар ма мәдениет негізі аға бір сөз айтып кетейін басында өйткені төтенше ә, жағдай министрлігінде он үш жыл қызмет жасадым менің қызметім жаңағы ә, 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 насихаттау болды өртке қарсы ережелер төтенше жағдай ережелерді адам арасында насихаттау соны қадағалап отыру негізі күнде сводка аламыз свотка алғанда жаңағы бүгін ә, сондай жерде апат болды жаңағы жол апаты болды бірнеше адам өлді бірнеше адам отқа жанып кетті деп күнде алып отырамын ә, ә, мен ойлаймын ей мынау не мынау біздер жұмыс істемей жатырмыз ба жұмыс істеп жатырмыз ғой бірақ күнде алғанда дені дұрыс адамды мынау деген ы жүрегі ауырады дан оқып отырсам өйткені жас кетіп жатыр көбінесе жас кішкентай сәбилер жанып кетіп жатыр соны мен зерттедім тереңірек неге болып жатыр бұлай неге біз қазақстан сондай жеңе алмай ә, жүрміз деп сонда тереңірек жаңағы үңілсем ә, бүкіл статистика бойынша әлем бойынша жаңағы апатты жағдайлар өртке қарсы жаңағы жағдайлар көбіне болатын мемлекет ә, жаңағы мәдениеті төмен мемлекет екен және де әлеуметтік жағдайы төмен екен бірақ енді біздің әлеуметтік жағдайымыз құдайға шүкір бар бірақ біздің қоғамда адамдардың арасында мәдениет жоқ па деп ойлап қалдым енді сондықтан мынандай yeah. жағдайдалар болып жатыр ғой деп иә yeah, yeah, енді бұл әңгімеміз қазір мына осы ә, ыыы не ютуб арқылы сы мына бейнежазба арқылы көріп көріп көретіндерге де оқымайтындарға да көбінесе маған да осы хабарласады мен дейді сізді ютубтан кісілерді көріп едім осындай сауалым бар еді деп енді қарап отырсаң ол сауалдардың бәріне әлдеқашан осыдан он жыл бұрын жауап беріліп қойған да енді қазір осыған мен мына біздің мәдениет осының себебі осыдан он жыл бұрын жазылып қойған отыз кітаптың негізінде он бір кітап бар дегенмен оны қазір оқып оны тауып алу мүмкін емес бірақ енді тағы да қысқаша тоқталып кетейік ә, жалпы ә, менің мына оттың басындағы мәдениетіме байланысты мен енді отбасымын ғой Құхға. мен мәдениетіме байланысты менің басына берекет сонымен келеді да егерде мен арақ ішетін болсам егерде мен әртүрлі ана айтатын болсам үйдің өрісін білдіремін да үйдің берекетін аламын да содан біздің үйдің ішінде ол тірлік дұрыс болмайды міне мейлі қанша сен табыс таба бер сен мынау үйдің ішінде өзіңді өзің дұрыстап әйелдің алдында баланың алдында өзіңе сол ата бабаларымыздан қалған сонымен жүрмесең не бұл мына берекет болмайтынын мен өз басым тәжірибемен әр осындай нәрсе өзің басынан өту керек та мен енді бір ақша табыс тапқыштың бірі болдым да осы ақшаны әкелемін анау ненің ішінде тұрады жәшіктің ішінде мына жағын жұмсаңдар мына жағын тамақ деген осы төрт бес тоңазытқышта тұрады мынаны ол соның өзі таусылып қалады бір жарым ай сайын осы мал сойып сөйтіп отыратын едім да енді дүние бар болған соң да бірақ өзім жүрегімен сеземін берекетсіздеп сөйте сөйте осының артынан келді келді те балдарым өскеннен кейін бәрі жан жаққа кетті Айтқан істемейді да тілазар ой папа қойшы дейді да оны ұрып сен әлің келмейді ұрғанымен ол саған мылқ етпейді сөйте сөйте мен сосын кілтін іздедім бұл неге бұл қаяқтан пайда болды деп сонда мен қандай қателік Қанда, жасадым деп өзімнен өзім сұрадым да сөйтіп сүйт, сөйтіп қарасам шынында мен балдарыма тек қана ана осы тек мына осы киімі тоқ болса қарны тоқ болса киімі бүтін болса бәріне болса деген екенмін да бірақ сүйте сүйте ол өскеннен кейін оған мен балаларыма ақыл бермеппін мәдениет бермеппін міне яғни мал деңгейде иә сондай ол тамағыт қоғам боп? қоғам тәрбиелепті мен балдарымды міне қоғам қалай болса солай қалыптасты. демек қоғамның өзі сондай болып тұрғаны онда сонан енді мен бұны не қылдым сөйтіп жүрген кезде осы мына ата жолымен жалған құдайдан сұрауды үйрендім да содан құдайдан сұрам бір балам үйге қалмайтын әйтеуір үлкен балам жан жақты қайда жүр анау бір қытайдың бір несімен жүр ана жақта соны сыртынан не қыладын да армияға да жібере алмадым өтініш ақша берді мен пара беріп армияға жібергім келді да қолымнан келмеді сөйтіп жүрген кезде сосын аруақтар айтты бір күні алдыңа әкеліп береміз деді алдыңа содан кейін еге бол деді сонан құ, тілегім қабыл болған екен деп сонда осы бәрі намаз оқудан туынып тұр ғой енді мен ана намаз орындау арқылы намаз оқуға жеткеннң несі мен намаз оқушы болған жоқпын мен әуел намаз орындаушы болдым мінекей сөйтіп ж сауабым арқылы балам келді екі жыл мен үйде ұстадым баланы сөйтсе дейді жүрген жерде бір жерде үстіне айна құлап кетеді бір жерде анау тұрған жәшік құлап кетеді ана жұрт ұйықтатпайтын болған ғой әбден әруақтар сонан үйге қашып керді үйге келсе тынышталады сыртқа шықса бірден бір бәлеге жолығады да содан сөйтті де оны алдында мен сол бес рет зираттады арыстан бабадан өтті қырық бір әулиеден бес рет өтті есіктің алдына құм түсіріп қоямын да кесек құйсамын да дейді ана ет малын бұны не қылсаң сатамын деймін да оны сатпаймын жұртқа таратып беремін үндемейді неге бердің деп айтпайды тағы да кесек құйғызамын сөйтіп сөйтіп екі жыл ұстадым да содан кейін батамын дедім ал енді болды әруақтар айтты енді болды содан кейін қазір өзі өзімен өзі семьясы бар бизнес бизнеспен айналысып жүр міне адам қылды солай енді екінші баланы көрсең ол да бір бұзықтау болып Айтқан істемейді бес рет машинесін соқты да бесінші рет келіп өзі қарап тұрған талды құшақтап алды да жыларман болып келіп не, не болды мынаған деп өзіңнен көр ал баран, ана әулимбиде жүр өзің сұра деп содан ол да сондай үш төрт рет өтті онан кейін бірақ рет қана машинасін онда да бір соғып кетді да ана есігі ескі еді соны ауыстырып берді мен көрдің ба әне қалай құдірет деген осының қазір онда бір балдары бар міне мәдениет сонда неден басталды сонда біз мәдениет біз ата бабамыздан қалған анау өзіміздің аманат дәстүрімізді үзіп алу сол мәдениетсіздікке әкеп соқтырады яғни біз кез келген елдің өзінің мына мәдениет деп салттарын аламыз сонан біз азындыққа түсеміз осыдан бастап біз мынау өзінің рухани жүйеміз бұзылады қазір рухани жаңғыру деген оны аңғыр рухани жалғану еді ғой болу керек мәдениетімізді мәдениет болу керек біз сол ар ұят арқылы біз өзіміздің ата салт дәстүрімізді соны табайық деген ұран болу керек да ол керісінше біз оны анау дүниетауға айналдырып алдық та біз негізі қоғамда мәдениет қандай деңгейде деп ойлайсыз өте төмен деңгейде енді оны оны мен айтпай ақ көшеге шықсаң қазір ең бірінші сен ұятсыздыққа жолығасың да ұят жоқ жерде мәдениет болмайды мейлі қандай сен кәремет бола бер қандай қаланың мына сен жаңа сондай қалаларды сала бер бірақ сенің әйеліңде ұятсыздық болған кезде әйел қыздарыңда еркектен әйел әйелден еркек ұялмайтын жерде мәдениет жоқ біздің сөзімізде де мәдениет жоқ қазір біздің ісімізде де мәдениет жоқ киім киісімізде де жоқ біздің тамақ жемізде жеуімізде де мәдениет жоқ көшеде тұрып мал сияқты былшылдатып жеп тұрады Оның бәрі мен, біздің еркек пен әйелдің арасындағы қатынасымызда да жоқ ана жерде тұрып қазір қазақтың қыздары жігіттері сүйісіп тұрады бірірімен осының бәріне оның арсыздық дейді арсыздық бар жерде мәдениет жоқ біздің ел билігімізде де мәдениет жоқ бәрі жалаңғаш шығып, құлақтары қалқайып ти бас терісі өмірі жазылқан қобастанып алған рааң анау ол мәдениетсіздік олар дәрттейді. оның мысалы бірақ, бірақ германияда иә yeah. yeah. олар да солай жүреді ғой ашық десек. бірақ мұндай апаттар жоқ қой дұрыс мынау өйткені оның неге оны оны адамдар былай кейбіреулер айтады да мынау көшеде анау пәленше де жүр ғой дейді да қарашы он ол да жүр ғой қарасаң ол арағын да ішеді басқасын да істейді дүниесі бар түгел дейді да неге дейді да алла тағала оның тағдырына оны жазбаған да ана жоғарғы мәдениетті болуды жазбаған тағдырды мынау қарасаң орыс халқының шошқасын жеп жатыр не болып сонда жүз елу мың көбейіп жатыр ғой алла тағала оларға бұны жазбаған міне енді қазақтың ішінде қазақтың ішінде де бәрімізге бірдей мәдениетті арлы болу жазбаған да бұны енді кейін мына қарасаң ә, бірінші ә, мына қожалар дейдік ең мәдениетті мына қожа ұрығы алды ғой қожаның ұрпақтары еді осылар енді осы мәдениетті қалыптастыратындар осылар болу керек бірінші енді қарасаң қожалардың қазір атсаң азғандығы соншалық олар тіптен қыздардың өзі қазір сондай еткен міе себебі енді ол осындайларды аллата ал мына ібіліс кімде тек сондай мәдениет болса бірінші соны аздырады да ғым, міне соны соны бір жеріне ұстайды елбасымыз ең осы әулиелердің әулиесі болып осы мына қазақ халқын әлемнің алдында мына мәдениетпен көрсету керек еді да елбасымыздың өзі мәдениетсіздікке түсті мына мына білімді бүкіл қоғамды қалыптастырған мәдениетті теріске қалып алып алды өзінің отбасында мәдениет жоқ та қыздарында қара отырсаң анау р отыр ғой мәдениет жоқ мәдениет дегенді біз теріске алып алдық ең біра мәдениетсіздер мына қарап отырсаң осындай кезінде текті ұрпақ мысалы адайдың ұрпақтары бәрі шетінен боқтап сөйлейді қарасаң жынды кәдімгі қа, сөзсінбейді көбісі міне соған анық өйткені неге олардың ділдерінде үлкен қуат тұр олардың ділдерінде мәдениет тұр соны ібліс соларды бірінші теріске айналдырып жіберген сондықтан қазақ халқы біз қанша біз қан неқылғанмен де біздің дініміз біз арабтан да биік тұр сондықтан бізді діліміз ділді қуатымыз сондықтан діл сол ділдік қуатты біз тазартудың өзін меңгере алмай жатырмыз оны көбейтуді біз заманға қарай сол ділдік қуатты көбейтуіміз керек қой бірақ ділдік қуатты көбейту үшін біз оның бәрін енді ата бабамыздың мына бұрынғы қалдырған мирастарынан алмаймыз біз енді әлемдік мәдениеттен аламыз әлемдік біздің мына өнер неден содан ғылымын аламыз мысалы қарап отсаң, сен қазір өзің жаңағы фамилияң бар менің фамилиям мысалы байтасов енді соны алады да енді байтасыв деген ана орыстар арқылы алланың берген мәдениеті ғой мен әкемізді дәріптеу біз сол мәдениеттің алып соған бүкіл неалды та қарама қарсылықта бәрі өзінің әкесімен қызға дейін қатынға дейін өзінің әпәй әкесінің атын қоса салады бұл мәдениетсіздік арсыздық та әйел адам еркек адам атын атамаған тіптен ол қазір әкесінің атын қос атайды айгүл қоқай айгүл орынбек дегендердің бәрі осы ең арсыздық қазақ үшін қарашы ол бірақ басқа халық үшін арсыздық емес ол түркі халық үшін міне ол олар үшін өйткені олардың ділі төмен оларға зиянсыз бізге зиянды мінекей тамақтың өзінде де мысалы қазір біз қазақ халқында шөптің өзін шөп жемеген кезінде біз шөптің өзін керегіне алаы біз қазір қытайдың шөбіне дейін жеп жатырмыз дақой жегеніз иә біз біз қой шөпті жеген біз қой жегенбіз біз мәдениетіміз жоғары болған ғой енді қазір біз шөп бізге қой арқылы келеді иә yeah, біз шөптен қой арқылы алғанбыз біз ет арқылы енді қазір біз соның бәрін доғардық та біз тікелей алып жатырмыз біз енді ана ауру көбейді осыдан күнәміз көбейді мінекей ауру бар жерде күнә бар күнәдан пайда болады күнә бар жерде мәдениет жоқ солай түсіну керек та сен аурусың ба мәдениетсіздіктен ауырып отырсың сен мінекей ага, жаңа бір қазір сөзі... енді қазақ халқы қазір жүрек ауруынан бүкіл ауруынан әлемнің алдына шықты ма енді қазақ халқы яғни сол салыстырмаы ауруына қарай бағалау керек яғни қазақ халқы мә... қанша әлемнен әлемден, мәдениеттен ең төмен сатыда ага, тұр деген сөз жоғарыда жаңа бір сөзіңізде yeah. қатын деген сөз шығып кетті иә қатын деген негізі біраз адамдар жаңағы менің мінезім жаңағы кішкене жұмсақтау маған хабарласады yeah ана кісіге айтыңызшы қатын деп сөйлемесін дейді олардың жаңағы ыыы ә, шәкірттері қатын ұрғашы деп сөйлейді ол деген сол мәденистікке жатпай ма деген сияқты әңгімелер айтады да негізі қатын деген сөз ол деген баяғы заманда ол ханым деген сөз шығары енді енді бірақ қар... қазір қазіргі заманға қатын деген сөз ол деген бір ұрысқақ өсекші деп естіледі мына де, мына ділдегі мен сұрадым ғой яссауи бабамызда айтқан қазіргі қазақ халқының ділі қатайып кетті деген да мен осы сөзді ұзақ зерттедім тілдің қаттылығы не деген деп яғни соны кейіннен барып түсіндім оны мен өз балам мен әйелімнен түсіндім да менкез біраз уақыт неғаннан кейін мен бұрын сөзді онша ұғына бермейтінмін маған ана әйелімнің айтқан кейбір сөздері жүрегіме дік ете да дік дүк ете неге айтты мынаны деп мен соған уайымдап жүремін де кейін өзім басатын е ол да айтатын еді ғой деген соны сөйте сөйте да мен сөзге мән бере бастадым сөйтсем мына ділім жұмсарған екен мен ана мағынасына несіне сөздің дәміне салмағына мән бере бастаппын енді қазір адам жүрек сосын кейін маған бір айтты сен деді тылсымның мына құпияларын деді айта берме деді кез келгенге түсінбейді и мен жоқ түсінбеймін ен сосын мен ойландым да мен неге айтпаймын оны түсіндіруім керек қой деді де қарсылық пайда олды иә қарсылық пайда болы сөйтіп сұрадым ғой неге айтпауым керек деп жүрегінде қарсылық қылай пайда болады деді сосын соны зерттедім сөйтсем мен қарап отырсаң мысалы шайтан деген сөздің өзінен ана ішінде шайтаны бар бірден сіз неге шайтан деп айтасы, ол деген ол жаман сөз бұрынғы аталарымыз айтпаған деп кәдімгі секіріп шыға келеді да мына қара сосын мен ана осыны үнемі қылдым қатын деген ол еркектің тазартушысы еркектің несі қатын деген дәреже ғой Қатын бұл қатын деген елін, шын, қазір сол енді со... шайтан айналдырып ғой со... ана ойын ана ішіндегі ойын ұрлап алған ғой шайтан қатын деген сосын терісі ғой қатын деген бұл адамды кемсіту ол адамды төмендету яғни тәкаппарлық мына әйелдің тәкаппарлығына тиетін сондай сөздер бар қатын деген енді соны естісе болды анау деген қат бұйрат болып шыға келеді да өйткені неге егерде қатын сөзінің ұғымы мына халықтың арасына сіңетін болса ол кезде қара қатын деген сөз жаман қатын деген қазақтың құрынды ғой қыз күнінде бәрі жақсы жаман қатын қайдан шығады дейді қарашы міне бір ақ сөзбенен қатын деген ұғымды көріккенді де. абай атамыз айтқан қара қатын дегенде қара қатын қазақтың байың келіп қасыңа бір жатпайды қазақтың ол неғылсын шариғатын деген дегенде да, яғни айтқанда мынау қатынның өзі шариғатты ұстанбаса онда қара қатынға айналады деп отыр да қарашы мінекей мәдениет қой біз ады, абайдан артық мәдениеттің енді қазір осы бізде мәдениет бар ма не деген абай атамыздың бүкіл сөздерінің ішінде адамның адамзаттың жетпіс екі мінезін қазаққа тән қалай бейнеленін жазып кетіпті міне жетпіс екі ана санменен тұр үш төрт сан қатеті ауыстырып жіберген кейін қателестірген ғой маған енді соны қазір зікірмен соны жазырбады. бүгінгі таңдағы біздің жетпіс екі мінезіміздің сипаты не дегенге қазір соны мен өлеңменен жауап бергізіп жатырмыз да міне алла тағала соны жаздырып жатыр қазір оленді яғни айтқанда абайды бүгінгі заманменен санмен түсіндіртіп жатыр мінекей міне осы біздің сонда осы сөздеріміздің өзі не біз енді соны әдеп кезде жұрттың бәрі ана оқушылар бәрі керемет бұның бәрін қабылдады да бұл не деген деді та кейіннең бәрі үн түнсіз қалды неге енді ол ана сыймайды ана ақпараттардың бәрі сол осы қазіргі біздің ата жолында осы меңгердіп сөйтіп сөзді керемет болды дегендердің өзі ана сөзді кіргізе алмай жатыр да енді тағы мұнан не шығады мына сол мына қа, қазақтың әр сөзді өз орнымен айта білген да міне мына ұрғашы деген сөз бар иә ол ұяттық сөз сияқты ұрғаш деген орысшада айтқанда женщина деген ғой женщина деген ол <улов> әйел деген жоқ женский род деген ұрғашы ғой орғаш енді ұрғашы ол ешқандай енді соны ұят түзеді мысалы көтен тәуіп деген бар көтен деген сөзден бәрі түр шіғып кетеді көтен көті бар деген бар көті бар деп еркекке айтқан көтен деген мына әйелдік не неған көрдің ба қарашы осы қазақтың сөзі ғой сонда орыстар айтады что естественно то не безобразно дейді біз осы заманда әр нәрсенің өзін ат қоя білуіміз керек біз соны ат қоюын жоғалтып алдық та бәрін орыстан аламыз да аға медена істесе ол сөздерді жарайды дейді да yeah. и бірақ сіз сияқты үлкен адамдан ұрғашы қатын деген сөз естіген оларға ауыр тиеді ауыр тиеді ол ауыр тиген ол жақсы мінекей өйткені сізді көбә деген ұстаз ретінде енді дұрыс енді үлкен адам ретінде енді үе алғысы келеді сосын сосын енді менде мынандай мен де бар да осы осындайдан пайда болады қазір қарап отырсаң анау әртіс бәрі де біздің мына ақындарымыз жазушыларымыз үлкендеріміз мына имамдарымызға дейін әртіс та неге мешітке барады да кәдімгі сөйлеп кәдімгі не болады да енді қарапайым тұрмыста көрсең ол оның бірінде істемейді да иә қара күнделікті өмірде көрсең ол кәдімгі не сияқты бірақ енді сосын оны не істейді соның бәрі айтады ол енді тек солай сөйлеу керек дейді да осының бәрі жалғандыққа пайда болады да адам ешқашанда менің мына бүгінгі тұрмыстағы ол отбасымдағы қарым қатынасым туға басқа қоғамда қарым қатынасым менен менің мені манау тұрған көпшіліктің қарым қатынасын айырмашылығы болмау керек мінекей мені, мені ешкім әуле деп атамау керек мен өздерің сияқты пендемін деген мағынада мен ешқандай да мен жұрттың алдында мен осы жұрт әуле деп атайсың сыпайы сөйлесін көпшілікке ақыл айтып жүрген осылардың онда менде ұғым жоқ та мен қалай болсам солай қабылда мен осыдан мен өлгеннен кейін айта берерсіңдер қалады көп нәрсе ал қалған уақытта әр адам өзін ана мына тәңір қылып керек Мен әуле қылды деп өзін атамау қайта осыдан не пайда болады жаңағыдай сөзге қарсылық мен төмендетті мен деген бар тәкаппарлықтан пайда болады біздің бала кезімізде мынандай болды бізде көбінесе анау үлкендер боқтайтұғын біреулер сені сенің анау туысқан болса сонан білесіоқтатып үйрететін иә yeah, соны yeah, шешең деп боқтайды да соған соған мәз болатынбыз да анаған ана, ана а ол туысқан ғой деп біз сондай болды да ана туысқан болған сон боқтап тұр менің шешемебл мен ана әкеммен жақын болғансын болып тұр біреу әкең деп боқтайтын мененді нағашым жұртым о көбісі бізді әкеден боқтайтын да соған тіптен үйреніп қалды ондай жағ, таы мынандай жағдай болды сөйсе адамдағы ананың бәрінде ана жаман сөздің өзінде де сенің жүрегің қабылдамайды да егер де мен соны күнде естісем мен жүрегім қабылдамайды оны ал оны анда санда біре стсем жүрегім жарылып кете жаздайды да ана ол да бұл керек екен адамның ақылына ана қабылдайды оны немен айтып тұр оны әшейін айтып тұр бұл былай не айтып тұр ол әшейін әзілмен айтып тұр деген дегендеген менде сондай қалыптасады мінекей ал енді сонан адам өзі төмендей береді көрдің ба ол рухани түрда етіне сіңіп да, к өз, өзің өзің төмен ұстайсың да анау үлкен сені боқтаса деп сен оған қарсы шықпайсың да қазір сен боқтамақ түгілазір бір сөз айтсаң сен бетіңнен алып шыға келеді бұның бәрі адамның мәдениетін қалыптасады сен тек қана жақсы ортада ғана жүріп үнімі, сен жаманды да көруің керек жақсы мен жаман ажыратуың керек кейін уақыт келді мысалы мен ешқашан өзім бауыз өз айтпайтынын бақтамайтынмын ендіиә деңгей сол yeah, деңгейге жеттім бірақ сол кездің өзінде де бір жағдай болды мені бәрі жұмысқа келемін де енді мен қызмет істеймін энергетикпін шақырып алып жұртқа неқылып тсам мені ана соның ішінде әкең деп боқтап тұрады да мынау тұрашы сайрап тұрған өйткені ол енді ә, менің енді шешем туысқандары нағашыларым сосын содан ауданға бір имам келді деп естітік сол кезде бір бір санаулақ қой сонан барып сол имамды шақырып алып біз дастархан жасап сұрадық осы сұрақтарымызды сонда мен қсұраа мен деймін осымен нағасымның арасында жүрмін бірақ қызмет істеймін мені анау кішкентайеі бәрі әкеден боқтайтын дедім да енді жастарға боқтатпаймын енді үлкендер боқтайды оған қой дей деп сөйтсе ол айтты ол дұрыс сенің күнәңді анау өзіне алады деді сонан мен қуанып кеттім сосын алымд жинап алдым бәрі отыр үлкендер нағашыларым ішінде бір боқтампаз біреу бі бар еді соны қасыма отырғызып қойдым мен айттым естідіңдер ма кеше ауданға бір не келіпті имам келіпті дедім да сонда мына прокуратураның жігіттері бар біз дастархан жауып соны шақырып алып біз мына осы шариғаттан дәріс алдық деп сөйтіп айттым сөйтіп ос сұрағымды қойып едім сөйтсем с сендер мені боқтағандарың дұрыс екен дедім бәрі қарап жатыр сөйтсем менің күнәмді сендер ала дегенсіңдер деді соған мен рахмет айтайын деп отырмын дедім ба содан кейін анау уже қасымда атып тұрды да а, а деді да қалды боқтай алмайды енді мынаның істеп жүрген бұл алматыр бәрін тындырып келіп бар күнәсін бізге арқалатып да жүр екен ғой деді да кейін кейін қарасам там тырыс болып қалды ешкім боқтамайды боқтаған сағына бастадым түртемін әзілдеймін боқтамайды теріс айналып кетеді міне көрдің ба бұл да ол эмоцияға жатады ғой иә ол да эмоцияға жатады сондықтан мынау мына әйел адам ана әркім мысалы еркектің алдында еркек боқтасын мейлі құрсын әйел адам соны бір анау менің күнәм жеңілдетіп жатыр Мен сөйтіп қабылдау керек та кім саған жаман сөз айтса соны айтқан ғой кім сені жамандаса деген жаман сөз айтса деген онда сен көңілді бол деген міне яссауи айтып кеткен пайғамбарымыз да соны айтып кеткен сондықтан сені біреу жамандаса саған жаман сөз естілсе сен ойла сен мен күнәмді айтып жатыр мен жаңағыдай осы қатын шайтан деген сөз арқылы алыстан отырып аналардың күнәларын жеңілдеткім келеді да өйткені олардың күнәлері маған түк емес мен өттім ғой оны сөйтім кейде мен ұрысамын әдейі біреуді осы сайтты ұстап аламын да дым қалдырмай жер жебіне жетіп сөгемін ананы да себебі неге анау деген оққанға отқа құлап бара жатыр егер де оған ұрыспасаң сөкпесең оның күнәсін алмасаң ол одан сайын жамандыққа түсейін деп тұр да сондықтан үлкеннің сол абай айтамыз ғой әкенің балаға ұрысқаны деген ол ем болады ал баланың әкеге ұрысқаны ол тұрған қасірет мінеқазір біз керісінше кіші үлкенге ақыл айтып ұрсатын болды қайта үлкендер біз сөгейік ұрсайық. сендер жастар өзң мысалы әйелдер а біздің күнәміз жеңілдетіп жатыр ғой деп қабылдаса міне сонда мәдениет қалыпты. Ә. сөйте сүйте ол нәрсе өзі бірте бірте жоғалады Қанның намаздың бір несі сияқты да ол да ертең ол жоғалады мысал келтіргім келіп тұр деген әрине деген бір сөзге келіп қаласың сонда орысша айтқанда өзің прав болып тұрсаң да эмоциямен бір қатты сөздер айтып жіберсең сосын ойланып қаласың да мен жеңілдім деп ойлайсың бірінші өзім ішімдегі шайтаннан жеңілдім yeah. өйткені мен қатты сөйлеп жібердім деп келесің yeah. да а енді оны мен әдейі басқарамын мысалы мен кейде қарап отырсмын әдейі тиісемін да ұрсамын себебі неге оның анау бойында тұр да анау неше түрлі қылық жасатып отыр сол кезде мен әйел адамды да ол істемеген нәрсесін ұрсам. үндемей қалса ішінен қуанамын а жақсы болды ана мені өрісін алдым ананың оны енді оны қалай деген бұны былай дәлелдеген ленинградта мына орыстар орыс халқында қазір олар жетілмей жатыр біздің осы нелеріміздің мәдениетімізді ең жоғарғы шең өріс сақтау екен орыс халқы түбі дайындап береді ағылшындар дәлелдеп береді бір ғалым алып та бір орыстың саусағының бәрі ана жа айттым ғой жаңағы бойы сауақтың ұшынан шығады саусақтың ұшынан тексеруге болады саусағын алып та өрісін тексеріпті сөйтсе саусағында жан жақтың теріс тесіктер тұр екен да сөйтіпті де енді оған айтты енді әйеліне екеуі екеуінде де тесіктер бар анаған намаз оқытыпты ислам тексерейік деген ғой енді сөйтсе бір ай намаз оқығаннан кейін тексерсе қараса ана өрістері жабылыпты саусағындағы демек бой өрістеріндегі не тазарған кір кеткен ғой жабысып тұрған намаздың құдіреті иә yeah, намаздың құдіреті сөйтсе бір күні алып енді а, ол әйелімен ұрысып қалыпты әйелін ұрысқан ғой енді боқтады ма кім біледі сөйтіп қарап қайтдан тексерсе айтқан ғой мен ұрысып қалдым деген ғой эмоция деген деген, сөйтсе ана саусағында ана тесіктер қайтдан пайда болды, әйелін тексерсе әйелінікі кәдімгі намаз оқыған адам сияқты дейді да Үм. соны ғылыми түрде соны жариялады мінекейна исламда осындай бар екен деп сонда біз осы үлкендер біз қанша дегеніміз, біздің ізгілігіміз көп біз өзімізде мына алланың берген нұры бізде тұрақтайды қанша дегенмен тесік шелек сияқты емеспіз ғой сондықтан бізге енді біз осының бәрін не істеуіміз керек біз кейде мына ақылды тек қана сыпайы емес кейде ұрысып та айтып қою керек та да? ұрысып отырсақ сонда біз қуатымызды береміз ананы аламыз бұл біздің мына үлкен ақсақалы бар ауыл азбай деген абай атамыз міне ақсақалдар сондай қуатжы көп болу керек кезде ақсақалдар бізді алып ұтық сөгетін ұн әй көргеңіз әтеңнеттің баласы деп тұрып сөгеді біз соған ренжімейтінбіз да қазір кімге айтасың ондайды айта алмайсың